Баланы оқу білімге үйрету 7 жасқа қарағанда 4-6 жасында оңайырақ жүреді. Ер адамдарға қарағанда әйелдер көп кітап сатып алады. Италиялық Рио Козелли ең ішпыстырарлық кітаптарды жинайды. Оның топтамасында 10.000 топ кітап бар. Бір Италия ақыны кітабын сол жерден көріп, өз-өзіне қол жұмсауға шақ қалған. Әлемде кітаптардың жартысынан көбін 45 жастан асқандар сатып алады. Бір роман жазуға шамамен 500 сағат уақыт кетеді екен. Хормен кітап оқу марафонының ең ұзақ уақыты 224 сағат. Ғылымда кітап ұрыларын библиоклептоман деп атайды. Әлемге әйгілі библиоклептоман Стивен Блумберг. Ол 270 кітапханадан 23.000 сирек кездесетін кітаптар ұрлаған. Топтамасының жалпы бағасы $20 миллион асады. Дүниедегі ең үлкен сөздік неміс сөздігі. Оны 1854 жылы Якоб пен Вильгельм Грим жаза бастаған. Кейін басқа да ғылымдар толықтырып 1971 жылы жазылып біткен. 33 томнан тұратын кітаптың 34.519 беті бар. Қазіргі заманғы ең танымал жазушы Агата Кристи. Оның кітаптары әлі де әлемнің 50 тілінде баспадан шығарылып келеді. Осы күнге дейін Агата кітаптарының таралым саны 2 миллиардтан асты. Әлемдегі ең ауыр кітап Ұлыбритания мұражайында сақталып тұрған 17 ғасырға тән географиялық карта. Оның бойы 2 метр, салмағы 320 килограмм. Google әлемде жарық көрген барлық әдеби, ғылыми, публицистикалық шығармалар санын есептегенде олардың саны 130 миллионнан асқан. Минутына 2000 сөз оқыған Наполеон әлемдегі ең танымал кітап кейіпкері. Ол туралы 10.000-нан астам түрлі жанрларда кітап жазылған. 95% адам минутына 210 сөз немесе 2 минутта 1,5 бет оқыса, Бальзак жарты сағатта 200 бет оқыған. Бұрын кітап аса қымбат қазына болып есептелген. 18 ғасырға дейін кейбір кітапханалар кітапты шынжырмен байлап қойған. Кітапты ақырын оқысаңыз 60%-ын, тез оқысаңыз 80%-ын есте сақтап қаласыз. Әлемдегі ең үлкен кітап гонорарын Рим императоры Марк Аврелий грек ақыны Оппианға төлеген. Оның балық ұстау және ау дастанының әр бетіне бір дана алтыннан төлеп отырған. Дастан 20.000 бәйіттен тұрады екен. Әлемдегі ең қымбат Лестерс кодексі кітабынан Леонардо да Винчи қайта көшіріп шыққан. Оны атақты Билл Гейтс бәссаудада $30 миллион сатып алған. Танымал голланд дәрігері Герман Бурговенің медицина өнерінің жалғыз һәм терең сыры атты кітабы өзі қайтыс болғаннан кейін 1738 жылы $10.000 бәссаудада сатылады. Әдемі безендірілген және құлыпталған 100 беттен тұратын кітапты ашқанда барлық беті бос болып шыққан. Тек бірінші бетке ғана басыңды суықта қалдырсаң да, аяғыңды жылы ұстасаң, сен ең білікті дәрігерлерді де кедей етесің деп жазылған бір ғана сөз болған. Құрметті көрермен, егер сіз бос уақытыңызда кітап оқуды ұнататын болсаңыз, бізде қазақша-орысша 120-дан астам электронды кітаптар бар. Видео астындағы сілтеме арқылы кіріп, өзіңізге керек кітаптарды таңдай аласыз.